тұрақты өдеу бар түзіп сызықты қозғалыс теңдеуін табу үшін Т тең 0 болатын сәтінде дене В тең 0 бастапқы жылдамдыққа ие болады. А өдеуі тұрақты болғандықтан Т уақытының кез келген сәт үшін келесі теңдік орындалады. А тең В минус В 0 бөлінген Т. Онда В дененің Т уақытындағы жылдамдығы әрі қарай қиын емес. Түрлендірулер арқылы тұрақты өдеуі бар қозғалыс жылдамдығының теңдеуін аламыз. В тең В 0 қосу А көбейтілген Т. Бірінші секундтың соңында шаңғышының қозғалыс жылдамдығы 3 метр секундқа, екінші секундтың соңында 6 метр секундқа, үшінші секундтың соңында 9 метр секундқа тең. Яғни қозғалыс жылдамдығы әрбір секунд сайын тең шамаға артып отырады. Сондықтан мұндай қозғалыс бір қалыпты үдемелі қозғалыс деп аталады. 20 метр секунд жылдамдықпен қозғалып келе жатқан автомобиль бірінші секундтың соңында оның қозғалыс жылдамдығы 15 метр секундқа, екінші секундтың соңында 10 метр секундқа, үшінші секундтың соңында 5 метр секундқа тең болады. Мұндай қозғалыс бір қалыпты баяу қозғалыс деп аталады.